Қазақ халқының ұмыт қалған салт дәстүрлерін қайта жаңғыртып, бүгінгі күнге жеткізген құнды кітап жарыққа шықты. Оны Ералы Оспанов есімді автор зерттеп, өзі 90-ға жуық суретін салған. Ескі салт дәстүр ырымдардың анықтамасымен қоса әрқайсысы көрініспен бейнеленген. Автор оны қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде жазған. Мақсатым бұл тек қазақ емес, жаңа осы қазақстандықтар түгел оқысын, және мүмкін болса дүние жүзіндегі адамды таныс біле берсін. Себебі отырықшы елдер көп, ал көшпенді халықтар екіше уақыт, жаңа біздер монғолдар деген сияқты. Сондықтан біздің мәдениетіміз оларға өте қызық көрінеді. Сол себепті бір жағынан, екінші жағынан намысқа салдық. Автордың айтуынша, қазақы дәстүрге жататын 2000-ға жуық салт ұмытылған екен, сондықтан туынды өзге халықтардан бұрын қазақтардың өздеріне аса қажет болады, дейді ол.